Қашан айтылады? Бұл пойыз жүріп кеткеннен айтылады. Уже алып, уже бірінші бала босанғаннан кейін бұл әйел адамның кішкене анау қазіргі тілмен, бұралқы сөзбен айтқанда, келіндердің мына жерде вампирлік тісі шығып, уже тістейтін кезде, жоқ, ондай болмайды, менің мамам бар деп, ол түстен кейін оянады. А сен үйленердің алдында қайда едің? Мен ешкім емеспін бұл үйде, менің үйде барлық генерал дамы козыр енем бар, осы ақ деген алғыс, қара деген қарғыс деп айтса, мен ойланатын едім, айтатын едім. Жаңағы күйеуге шыққысы келіп тұрған қыздың 100 рет ойланып, бір ақ рет шешімін айтқан болар еді. А, а келіспейтін бала еді. басында ол айтпайды ғой. А, мен мен шешемін, мен еркекпін, мен қатырамын сені, Мальдиваға жіберемін, түстен кейін қайтып қайтарамын деп, барлық уәдені беріп, үйіп төгіп, ең соңында жеме жемге келген кезде жылап қайғыда қалатын. Бағана генерал менен солдаттың ортасында қандай дау болады? Жоқ, бала да сол жағына жығылады. Ол барлық бала қазір анасының баласы. Содан кейін мына жерде енді ауырлау болса айтайын, бір меніңкі ғана болу керек деген ене отырады, қасқыр бала ығына шыға алмайды. Содан кейін келіннің тағдыры бұзылып жатқан осыдан. Сондықтан әуелі басында шешіп алу керек: мен үйде ешкім емеспін, мен, сен маған ұнайсың, мен сені алам, бірақ мен үйде бәрін шешетін анам. Шығатын болса, солай шық. Бұл уже шаңырақтың дұрыс емес екендігін көрсетеді. Неге? Өте, өте дұрыс. Өйткені әйел билеген шаңырақта ол үйден жақсы күйеу бала, жақсы келін шықпайды ешқашан. Ол баланың өзі айтып тұр: менің үйімде әкем ешкім емес, шешем шешеді бәрін. Сондықтан біз жерде үйленгенде жастар кеңес сұрайды ғой, кімге қарап үйленейін дегенде, біз айтамыз: шешеге қарап үйлен демейді, әкеге қарап үйлен дейді. Әке шешеді, үйдің бас иесі ер адам болады. Ал енді әйел тұрып алып, менікі ғана болады дегенде, ол үйде өзі қазақша өкше құл деп аударды ғой қазір, мына подкаблучник дегенде. Өзі біреу ақ, енді екеу болады күйеу баламен сол үйде, не керегі бар оның? Сондықтан мен айтқан болар едім, баланы үйленердің алдында бала шарттарды қойып беру керек. Менің үйде анам басшы, анам генерал, менің сөзім жоқ десе, қыздың да тағдыры соған дайын болып келер еді. Неге қазір келіндер қайырылып жатыр? Осындай проблема. Неге ажырасу көп? Бала ештеңе айтпайды, кәдімгі алтынды үйіп төгеді. Содан кейін келін уже босағадан аттап, бір жаңағы шайын бергеннен кейін, ертесі күні: мына кесені жуып бермейсің ба, сағат 11-ге дейін ұйықтайсың ба деп мыжи беріп, тістей береді. Дұрыс, ененің бәрі бір адам емес, мына кісі сияқты емес елдің бәрі. Және бұл кісі болу міндетті емес.